Так, сонымен бүгін біздер өзінде бар интролар және өзінде бар графический переходтар туралы айтатын боламыз. Сонымен так, мына графика деген колонкаға өтеміз. Сонымен мында бір жақсы тексттар бар. Анимированный тексттарда дайындар бар. Мысалға, онағаны бүйтіп қараймыз. Мысалға, мынау деген переходы көрініп тұрғандай. Түк бүйтіп шығады. Мында, соответственно, характеристикаларын өзгертуге болады. Нені қай жерден шығатын қылдық дегендей. Сонымен, мындан керегін жазып қойсаңыз болады. Не болмаса, мына интро деп айтқандарым жаңағы переходтар, не болмаса интролар. Мысалға, мынаны көрейік. Өйстіп, разрешение шрифта деген предупреждение шығады. То есть, мына шрифттар сізде жоқ деген. Ол ештеңе етпейді, өзіңізге керек шрифтті қоя қоясыз. Мысалға, мына қараңыз. Соответственно, музыка қоя салуға болады. Мен просто дайын, осында интро жасағанымда дайын музыка болғасын қоя салдым. Названиені өзгерту деп тұр. Плейдж. То есть, жоғарысындағы плейдің үстіндегі. Интро дейік. И мында плей дейді. Давайте осында интро дейік те. Ал мында пробный дейік. Вот, енді қараңыз. Мында өзгертуге болады үстіндегі жазуды. Мысалға, былай жасайық. Көбінесе Монсерраттан істеймін. Қолданам. Анимацияның скоростын тездетуге болады. Угол направление кішкене өзгертуге болады. Сонда қараңыз. Негізі рендердан кейін бұл скоросты бәрі нормально болады. Ал мына жерде кішкене есеп тұр. Сонымен так, бұл жерде түстерін өзгертіп тастауға болады. Логотиптің, то есть мына үстіндегі логоның түсі. Мынау стильдің, то есть фонның түсі. Давайте қызыл деп көрейік, қалай болады екен. Көргеніңіздей осылай болып шықты. Енді басқаларын да көрейік. В принципе, кез келген осылай өзгертіп, не істеуге болады. Мысалы, мында спикерді таныстырғанда шығаруға болады осы нелерді. А вот енді переходтар. Міне өрді көрейік. Переход жасарда есіңізде болсын. Өйстіп, түгел нені жауып тұрған жерін тауып аласыз. Көрдіңіз бе? Түгел бетті жауып тұрған жерін тауып аласыз да, осы белгілеп тұрып, мына жердегі добавить маркерді басып қаласыз. Не болмаса М-ді басып қаласыз. Сосын мынаны кез келген стыкқа, мысалы, кесілген жерге дәл қоюға болады. Өзі қояды. Мына магнит қосылып тұрса. Привязать на таймлайне деген, или болмаса S. Г сияқты. Английский S. Соны басамыз, или болмаса мына жерде магнитті басып қоямыз. Көк болып тұру керек басысы. Сонда өйстіп өзі примагнит етеді. Ал енді қараңыз. Енді переходты более эффектный қылу үшін дыбыс қойған дұрыс. Бүйтіп. Бұнда да байқасаңыз, мен заранее не салып қойғам. Отметка, маркер. Сонда стыкқа қойып тұр. То есть дыбыстың ең қатты шыққан жерінен. Ал енді көрейік. Так, ең көбінесе қолданатын. Негізі мен мынаны қолданам. Или мынаны қолданам. Давайте мынаумен көрсетейін. Міне ең бәрі жабылған жері. Сосын осыны аламыз.
көрдіңіз ба? Стыкқа келгенде көк болып жанды. Стык жанды. Так, бүйтіп дыбысымыз келмей қысқа болып тұратын болса, негізі кішкене көбейтіп алған дұрыс. Көрдіңіз ба? Мұнда да негізі түсін өзгертіп келтіріп ойлауға болады. Міне, тауып алдық. Отметкамызды жасадық. Ал енді көрейік. Мұнда мысалға бүйтіп түсті келтіріп өзгертіп қоюға болады. Мына жерде сарыға бояйық. Сонда кішкене келеді ғой. Міне өзіңіз байқағандай ыңғайлы, қарапайым. Осы графиканың өзінде біраз тексттер, анимированный тексттер керекті нелер тұр. Заголовок мысалға мұнда. Міне қаншамасы бар. Так, сонымен осымен бітті. Мұнда өзінде бар переходтарды пайдаланып біраз нәрсе шығаруға болады. Мысалға топ 10 деген сияқты видео шығарып атсаңыз, осы переходтарды пайдалануға болады. Мысалға жаңағы логотиппен жазумен шығарасыз ғой. Сонда жазудың орнына бірінші деп, екінші деп. И обязательно дыбысты қойған дұрыс. Өйткені дыбысты қоймаса мынандай эффект болмайды. Сонымен бүгінгі видео бітті. Бүгінгі сабақ. Қандай видео шыққанын қалайсыз алдағы уақытта? Жалпы Premiere Pro'дан қандай сұрақтарыңыз бар? Және де Adobe семействосының қандай программалары туралы айтайын. Сонымен сау болыңыздар.